Шетелдіктер біздің қуанышымызға ортақ. Өзге елдің беделді азаматтары Астананы туған күнмен құттықтап сәлем жолдап жатыр. Солардың бірқатарын назарларыңызға ұсынамыз. Астана жаңа қала. Санаулы уақытта сәулеті ерекше елорда тұрғызу тек дәулетті мемлекет пен мықты басшының ғана қолынан келетін іс. Құрылыс әлі де қарқынды жүріп жатқан сәуір айында барғанда көрдім. Қала құрылысының арқасында көптеген адам жұмыспен қамтылып отыр. Қазақ елінің әлеуеті жоғары. Ұлыбританияның Оксфорд, Кембридж сынды мықты университеттерінде білім алып жатқан қазақ жастар болашағын Астанамен байланыстырады. Астана арасында да мақтануға тұрарлық шаһар. Сондықтан бақыттарыңыз баянды болсын деп тілеймін. Астанаға сық сық келіорым ве һәр Мен Астанаға жұмыс бабымен жиі барып тұрамын. Әр келгенімде жаңарған қаланы көремін. Астана қарыштап дамып келе жатыр. Бүгінде бас қалаларыңыз маңызды саяси орталыққа айналды десем болады. Әлем лидерлері бас қосып халықаралық шешімдер қабылдайтындай дәрежеге жетті. Елорданы Алматыдан Астанаға ауыстыру Нұрсұлтан Назарбаевтың қабылдаған ең маңызды шешімдерінің бірі. 2017 жылы өтетін Экспо көрмесінен кейін Астананың беделі одан әрі артады. Мерекелеріңіз құтты болсын.